Аз немесе көп, жақсы немесе жаман жолда не сарп етсеңдер де, Аллаға мойынсынуды немесе қарсы келуді білдіретін нәзір ретінде не атасаңдар да Алла бәрін біледі. Ендеше, қайырымдылық жасауға келгенде сарандығы ұстап, нәпсісіне еріп, мал дүниесін теріс жолда сарп еткен залымдардың ақыретте бірде-бір медеткері болмайды. Қайыр садақаны жария түрде бергендерін қандай жақсы. Ал егер ешкімге көрсетпей, жоқ-жітіктерге жасырын түрде берсеңдер, әрине бұл өздерін үшін әлде қайда жақсы болмақ. Алла сол арқылы біраз күнә қателіктерінді кешеді. Алла не істеп, не қойып жүргендерінен толық хабардар. Уа Мұхаммед, осынау үкімдерді адамдарға жеткізу тікелей міндетін болғанымен, оларды жаппай тура жолға салу сенің міндетің емес. Алла қалағанына ғана тура жолға түсуді нәсіп етеді. Міне, сондықтан істеген жақсылықтарыңды міндетсінбеңдер. Өйткені қайыр садақа ретінде не берсеңдер де өздерің үшін, яғни пайдасы мен сауабы өздеріңе тиеді. Сендер онсыз да мүмін ретінде не берсеңдер де тек бір Алланың разылығына бөлену үшін бересіңдер. Игі жолда не сарп етсеңдер де сауабын толық аласыңдар, және әсте әділетсіздікке ұшырамайсыңдар. Ақыларыңды ешкім жемейді. Беретін зекет садақаларында ең алдымен өзін Алла жолына басыбайлы бағыштаған кедейлерге беріңдер. Олар қолы қысқа болғандықтан Алла жолында қызмет ету һәм нәпақаларын айыру үшін жер жүзін шарлап ел аралайтын жағдайлары жоқ. Олар ешкімге қол жаймайтын, арлы да намысты жандар болғандықтан, олардың жай күйінен бейхабар жандар оларды бақытты екен деп ойлап қалады. Уа Мұхаммед, алайда сен оларды ибалы жүздерінен ақтанисың. Олар елден еш нәрсе сұрамайды. Сұрауға мәжбүр болған күннің өзінде де қадалып қайта-қайта сұрамайды. Игі жолда қайыр садақа ретінде не берсеңдер де Алла оны біледі. Дүние мүлкін түн демей, күн демей, жасырын һәм жария түрде игі жолда жұмсайтындардың Раббыларынан дәргейінде алатын ерекше сауабы, сыйы бар. Олар үшін әсіресе ақыретте ешбір қорқыныш жоқ, һәм олар онда әсте мұңаймайды. Өсім жетіндер 5 күндік дүниеде пайдаға кенелдік деп ойласа да, қиямет күні қабірлерінен бейне бір шайтан ұрып жынданған адамдай түрегеледі. Бұл олардың сауда-саттық тура өсім сияқты деп айтқандығынан әйтсе де Алла сауда-саттықты адал, ал өсімді харам қылды. Кімде кімге Раббысынан өсімнің харам екеніне қатысты қандай да бір нұсқау ескерту келіп, өсімнен дереу тыйылса, бұрынғырықта өсімнен тапқан табысы өзіне тиесілі болып қалады. Ал ісі Аллаға тапсырылады. Яғни Алла қаласа, тәубесінің шынайылығына қарап күнәсін кешеді. Ал кім Алладан келген нұсқауға қарамастан, өсімді адал санап, қайтадан өсім қорлыққа салынса, міне солар тозақтықтар. Олар сонда мәңгі бақи қалады. Алла көп кіріс әкелетіндей көрінетін өсімге береке дарытпайды. Әрі одан түскен дүниені бірте-бірте кемітіп түбінде жоқ қылады. Ал көп адамдар дүниені кемітеді деп ойлайтын зекет садақаны керісінше өсіреді. Берекелі етіп еселеп көбейтеді. Алла харамды адал деп қасарысқан бірде-бір күнәһар кәпірді жақсы көрмейді. Иман келтіріп, игілікті істер атқарған, намазды кемеліне жеткізіп, үзбей әрі уақытылы оқыған және зекетті толық бергендердің Раббылардың дәргейінде алар ерекше сауабы, сыйы бар. Һәм олар үшін ақыретте ешбір қорқыныш жоқ және онда көңілдері әсте ортаймайды. Уа иман келтіргендер, Аллаға қарсы келіп, асы болудан сақтандар. Ұдайы тақуалық шеңберінде өмір сүріңдер. Егер шын мүмін болсаңдар, өздерінен өсім шартымен қарыз алған адамдарын мойындағыны өсімнен түсетін алашақтарында алмаңдар. Егер олай істемейтін болсаңдар, Алла және елшісінің сендерге қарсы соғыс ашатынын біліп қойыңдар.
Ал егер шынымен тәубеге келіп, өсім алудан түбегейлі бас тартсаңдар, негізгі қаржылардың өздеріңе қалады. Осылайша өзгелерге қиянат жасамаған, әрі өздерін де қиянатқа ұшырамаған боласыңдар. Егер қарыз алған адам қысылып тұрса, жағдайы оңалғанша оған мұрсат беріңдер. Біле білсеңдер, қарызға белшесінен батқан қол қысқа адамнан алатын алашақ қарыздарында біржолата кешкендерін өздерін үшін хайырлы болмақ. Бірін қалмай Аллаға қайтарылатын сол бір алапат күннен қазірден бастап қорқыңдар, сақтаныңдар. Содан кейін әрбір жанға дүниедегі жақсы жаман істердің қарымы толық қайтарылады, һәм олардың бірде-біріне әділетсіздік жасалмайды. Уайымын келтіргендер, бір-біріңе белгілі мерзімге дейін қарыз бергендерінде оны жазып қойыңдар. Оны араларындағы турашылдығымен танымал, сауаты бар кісі жазсын. Хатшы өзіне Алланың үйреткеніндей әділ түрде қолхат жазудан қашпасын, жазсын. Хатшыға мойнында ақы қарыз болған адам қолхат мәтінін айтып жаздырсын. Ол өзін жаратқан Раббысы Алладан қорқсын, әрі қарызын еш нәрсені кемітпей толық жаздырсын. Егер мойнында ақы қарызы бар адам жар емес, немесе есі кірмеген жас бала, яқи өзі айтып бере алмайтын болса, оның қамқоршысы әділдіктен таймай қолхат мәтінін жаздырсын. Сондай-ақ қолхат жазу кезінде араларында екі ер адамды куәға тартыңдар. Егер екі ер адам табылмаса, онда өздерін сенімді деп білетін бір ер адам мен біреуі ұмытса, екіншісі оны есіне салады деген үмітпен екі әйелді куәға тартыңдар. Куәгерлер куәға тартылғанда куә болудан қашпасын. Уақытшылар, сендер де қарыз мөлшері аз болса да, көп болса да, кесілген мерзімнен қоса қолхатты толық жазудан жалықпаңдар. Тыңдағандарыңызға рахмет. Каналға тіркеліп қойсаңыздар болады. Жаңа сүре, аяттар шыққан кезде ең бірінші сіздер біліп отырасыздар, ең бірінші сауапты сіздер алып отырасыздар.